Су басқан Суриков ауылының тұрғындарына көмек қолын созушылар көп. Біреулер азық түлік әкелсе, енді бірі киім-кешек жеткізіп беріп жатыр. Енді зардап шеккен әр отбасына қайырымдылық қордан 1 миллион теңгеден қаржы бөлінетін болды. Табиғат апатына тап болған жандардың қазіргі жағдайымен танысып қайтқан өңірдегі тілшіміздің репортажы. Екі апта бұрын ауылдың айналасындағы екі көл арнасынан тасып, 40 шақты үйдің 20-сын су басқан еді. Қазір беті қайта бастаған. Төтенше жағдайлар қызметі апат зардабын жоюға барынша күш салып жатыр. Қазір 10 су сорғыш жұмыс істеп тұр. Күніне 63 мың текше метр көлемді сыртқа ағызып жатырмыз. Көріп тұрсыздар ғой, судың ортасында. Енді анау жердегі болған, біз мынандай киіммен бара алмайтынбыз. Қазір кеше мен кірдім үйге. Міне тұр мына ақ қара, ар жағы қора, мал қора. Осы бәрі біздің жинап терген байлығымызды. Машинаға гараж ашылды. Екі қабатты ескі мектепті Суриков ауылының орталық штабы десе болады. Жоғарғы қабатындағы бөлмелерді үйлерін су басқан жергілікті тұрғындар паналауда. Бір жағы төтенше жағдайлар қызметкерлерінің тұрақ орны. Ал астыңғы қабатында балалар сабақ оқиды. Біздің мектепте 20 бала оқиды. 1 мен 4 сынып арасындағы балалар және шағын орталық. Әте және мектепке дайындық сынып оқып жатыр. Алғашқы күннен ақ Суриков ауылына көмек көрсетушілердің аяғы саябырсыған емес. Азық түлік киім-кешек жеткізіп, жұрт барымен бөлісуде. Арнайы құрылған қайырымдылық қор есебінен тасқыннан зардап шеккен әр отбасына 1 миллион теңгеден бөлінеді дейді Қостанай ауданы әкімдігінің өкілдері. Ал өтемақы мөлшерін арнайы комиссия анықтайтын болады. Бүкіл материалдық көмек көрсетіледі. Бүгін комиссия және эксперттер шығады. Жаңағы әрбір үйге жеке-жеке акт жасалады. Содан кейін материалдық көмек көрсетіледі. Қалай дегенмен де қазір жағдай қалыпты деуге болады. Құтқарушылардың айтуынша, ауылдағы суды толық шығару үшін әлі бір айдай уақыт керек екен. Руслан Бақытбекұлы, Сергей Трахтенберг, 24 KZ, Қостанай облысы.